Қазақ мәдениетінде ерекше орын алатын мерекенің бірі ұлттық домбыра күні. Жыл сайын шілденің алғашқы жексенбісіне түсетін бұл мейрамды биыл 6-шы мәрте атап өтеміз. Осы мереке қарсаңында тілшіміз көрмеге барып, бабадан жеткен домбыраларды көріп, сырына қанығып қайтқан еді. Бізде көп болайық. Алдағы жексенбі елімізде ұлттық домбыра күні. Осыған орай Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде ерекше экспозиция құрылған. Ол әрине домбыраға арналады. Қазақтың қара домбырасының мұнда төрт түрі көрсетілген. Экспозиция төрінде орын алған алмұрт тәрізді домбыра бұл әйгілі күйші Дина Нұрпейісоваға тиесілі. Бұл Батыс Қазақстан өңіріне тән. Келесі домбыраға тоқтайтын болсақ, бұл қалақ түріндегі домбыра, бұл орталық Қазақстанға тән, шертпек үйдің күйшілері тартқан домбыра, бұл қалақ домбырада атақты Әміре Қашаубаев, Жүсіпбек Елебеков күй тартқан. Арнайы мерекелік экспозицияда бас аяғы 17 домбыра қойылған. Олардың ең ескі дегендері 18-19 ғасырларға жатады. Кейбірі қазақтың күйші, жазушы, халық әртісіне тиесілі болса, енді біраз бөлігі елімізге белгілі музыка танушының коллекциясынан алынған аспаптар. Біздің ұлттық музей қорында Болат Сарыбаевтың коллекциясында бірнеше домбыраның топтамалары сақталынған. Сол топтамалардың ішінде Дина Нұрпейісованың домбырасы, сонымен қатар Бек Тоғысбаевтың жазушы, Дүкенбай Досжановтың, сонымен біздің дәулескер күйшіміз атақты қазіргі халық әртісі Айгүл Үлкенбаеваның домбырасы да осы экспозиция төріне қойылды. Экспозицияға келген қонақтар домбыраның түр түрін тамашалап қана қоймайды. Оның құндылығына үңіліп, тарихымен де танысып жатыр. Жәдігердің барлығын музейге аспап иелерінің жақындары сыйлады. Солардың ең айтулысы белгілі композитор Кенен Әзірбаевтың домбырасын өз баласы тарту еткен. Мөлдір Молдағали, Ақылбек Есімсейітов, 24 кейзет.